Бұл өңірде жалпы құны 1 триллион 600 миллиард теңгені құрайтын 70 инвестициялық жоба қолға алынды. Жиһаз фабрикасы, сүт зауыты, өнеркәсіптік жылыжай кешені, заманауи демалыс орындары сияқты бірқатар маңызды нысан іске қосылды. Я Біржан, өңірімізде пайдалануға берілген әлеуметтік маңызы бар нысандардың қатарында денсаулық сақтау, білім беру нысандары мен тұрғын үйлер де бар. Халықтың тұрмыс сапасының артуына сеп болатын бұл игістің бәрі де тұғырлы тәуелсіздіктің арқасында мүмкін болды. Динар Жұмабекқызы, бәрін айтты, бәрін айт, сән салтанаты келіскен өнер ордасы атамекен ашылғанда кеудемізді қуаныш сезімі кернеп, шаһарымыз шырайлана түсті. Білесің бе, Біржан, мен атамекен өнер ордасының қадасы қағылғаннан бастап, ел игілігіне берілген тарихи күнге дейінгі барлық сәтке куә болғанымды, қалың жұртшылыққа сүйіншілеп айтқанымды мақтан тұтамын. Тамаша, ендеше осы және өзге де нысандар туралы топтаманы көрермен назарына ұсынамыз. Бұл өңірде 580 мың шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға беріліп, жүздеген отбасы қоныс тойын тойлады. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында Орал қаласында тағы бір апатты үйдің орнына көп қабатты тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл күні 64 отбасы баспаналы болды. 2007-ден бастап апатты болып танылды. Содан осы беріліп жатқан үйіміз. Семьяма байланысты екі бөлмелі үй алады. 20 жыл күттік. Республикалық физика-математика мектебінің филиалы Физмат Праймери Юрлс мектебінің ашылуы оралдықтар үшін жағымды жаңалық болды. Сондай қала тұрғындары нөмірі 33-ші мектептің құрылысы аяқталар күнді бірнеше жылдан бері тағатсыздана тосқан еді. Апатты жағдайдағы ескі мектептің орнына жаңадан бой көтерген су жаңа ғимарат құрылысы аяқталып, жаңа жыл қарсаңында пайдалануға берілді. Бүгін жаңа жылдың қарсаңында сіздердің үлкен қуанышымен, қуаныштарыңызбен ортақ болу үшін біз келіп отырмыз. Енді көптен күткен бұл қуанышты сәт. Бұрынғы ескі 1935 жылы салынған ғимараттың орнында қазір керемет жаңа мектеп көтеріліп отыр. Аумағы 10 мың шаршы метрді құрайтын білім ордасы 2 ауысымда 600 оқушыны қабылдауға қауқарлы. Су жаңа мектептің іші кірсе шыққысыз, кең әрі жарық дәліздер, асхана мен спорт залы, заманауи құрал-жабдықтармен жабдықталған 43 оқу кабинеті бар. Пән сыныптарынан басқа робототехника, смарт медиа клуб кабинеттері, технология орталығы мен ұлттық кабинет жасақталған. Соңғы жылдары нөмірі 2-ші мектепте білім алып келген оқушылар мен олардың ұстаздары жаңа мектептің құрылысы аяқталар күнді асыға күтті. Заманауи білім ордасының жаңа жыл қарсаңында пайдалануға берілуі ет комбинаты шағын ауданы тұрғындары үшін нағыз мерекелік тарту болды. Оған қоса мектеп жанында 50 орындық балабақша айқара есік ашты. Бүгінде облыста тағы 6 мектептің құрылысы жүруде. Жалпы мемлекет басшысының 1000 мектеп салу тапсырмасы аясында 2025 жылға дейін өңірде 77 мектеп салу жоспарланып отыр. Сөз жоқ, жылдың ең басты оқиғасы сәні мен сәулеті келіскен заманауи атамекен өнер ордасының пайдалануға берілуі. Күмбезі күнмен таласқан еңселі өнер ордасының бой көтеруі жайық жұртының көптен бергі арманы. Рухани қазынаға айналар өнер ордасының ашылу салтанатына Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Ералы Тоғжанов бастаған үкімет мүшелері, танымал зиялы қауым өкілдері мен өнер жұлдыздары қатысты. Ақжайық өңірінде тәуелсіздіктің 30 жылдық тарихында мұндай ауқымдағы жоба бұрын соңды болмаған. Іргетасының өзі 1000-нан астам қададан қағылған. Облыста әзірше бірде бір нысанда мұндай іргетас жоқ. Мәдениет сарайы ұлттық нақышта безендірілген бірнеше қабаттан тұрады. Ғимараттың жүрегі мына алып концерт залы. Ішіне бір мезгілде 1000-ға жуық адам сияды. Зал ішін безендіруге соңғы үлгідегі озық технологиялар қолданылған. Ал сахна бірнеше деңгейлі платформадан тұрады. Қажет болған жағдайда аумағы 300 шаршы метрді құрайтын сахна декорациямен бірге жылжып отырады. Осылайша Құрманғазы мен Динаның, Дәулеткерей Жантөре Мұхиттың табанының ізі қалған, қазақтың талантты ұл қыздарының алтын ұясы болған топырақта еліміз үшін мерейлі жылы тәуелсіздіктің тұмарындай болып, атамекен өнер ордасы бой көтерді. Жас ұрпақтың биікке қанат самғауына, өнер өріне шығуына аталмыш сарай игі ықпалын тигізеді деген сенім мол. Осы атамекен өнер ордасын біздің көптеген өнер адамдары армандады. Тек қана біздің емес ол. Біздің республикада жүрген көптеген біздің жерлестерімізді айтатын еді. Мынау атамекен өнер ордасы қолдануға берілгеннен бері бізде жұмасына 5 рет шара өтеді. Көптеген шетелдік Қазақстанның көптеген белгілі қайраткерлері келіп өнерлерін өздерін көрсетіп отыр. Соның ішінде Қазақстанның еңбек ері Әлібек Нішевтің жақында өткен концерті халықтың арасында үлкен қолдауға ие болды. Сонымен қатар Астана балет театры келіп өнер көрсетті. Сондай ақ Алматыдағы Алматы филармониясының жанындағы академиялық оркестр келіп өнер көрсетті. Осының бәрі біздің халықтың жаңағы
қызығушылығын туғызды. Бұл облыста алғашқы рет Жайықфест халықаралық кино фестивалі өтіп, онда әлемдік және отандық режиссерлердің жүзге жуық кино туындысы ұсынылды. Орал халықаралық әуежайына қазақтың қаһарман қызы, даңқты жерлесіміз Мәншүк Мәметованың есімі берілуде жылдың ең басты оқиғасының бірі. Қазір ғимаратты реконструкциялау жұмыстары аяқтала келді. Жуырда әуежай терминалы Орал қаласының тұрғындары мен қонақтарын сынақ режимінде қабылдай бастамақ. Динара Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.